Алдағы уақытта қаламыз гүлдене түспек. Қарт адамдар мен мүгедектер айлығы қарсаңында 12-ші қыркүйектен бастап, облысымызда дәстүрлі сенбіліктер маусымы бастау алмақ. Оған барлық ұйымдар мен мекемелер қатысатын болады. Мұндай шаралардан қарапайым тұрғындар да шет қалмауы тиіс. Міне, күллі даланы сарыалтынға бөлеген күз мезгілде келіп жетті. Жапырақтар сарғайып жерге түсіп, көшелер тазалықты талап еткенде күй кешуде. Сондықтан осы уақытта өңірде дәстүрлі түрде мүгедектер мен қарт адамдарды қорғау айлығы аясында сенбіліктер өткізіледі. Традиционно с 1 октября по 1 ноября. Жалпы қарттар мен мүгедектер айлығы 1 қазан мен қараша аралығында өтеді. Ал оған дейін біз ауа райының қолайлы сәттерін пайдаланып, осы сенбіден бұл жұмыстарды бастау керекпіз. Қайырымдылық сенбіліктерден түскен қаржының жартысы қарт және мүгедек жандарды құрметтеу үшін мекемелердің өзінде қалдырылса, қалғаны аудандық, қалалық, облыстық ардагерлер ұйымдардың шотына аударылады. Айлық аясында бұл азаматтарға көмектер көрсетіліп, олардың қысқа қамдануына жағдайлар жасалады. Сенбіліктерге барлық кәсіпорындар мен мекемелер қатыспақ. Қарапайым солтүстік қазақстандықтар да игі шарадан тыс қалмаймыз деп отыр. Қаланы тазалатқан жақсы нәрсе ғой, ол керек нәрсе ғой. Бізде барар едік, тіпті қартайып қалдық уже. Жас кезімізде осы городты бәрін тазалап жүретінбіз өзіміз. 12-ші 42-те көше тазалауға шығамыз барлығымыз. Қаламыздың тазалығы үшін. Көпшілік көрікті қаламыз атына саты сай болуы тиіс дейді. Шаһарымыздың күннен күнге гүлденіп жақсарғаны өзіміз үшін маңызды. Сондықтан әдемі әсем қалады қыдырып демалғыңыз келсе, онда көшелердің тазалығына сіз де атсалысуыңыз керек. Мағжан Ахмазин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.